алаяқтар WhatsApp желісі арқылы алдаудың тағы бір тәсілін ойлап тапты Кибер қауіпсіздік сарапшылары мессенджерде жіберілетін дайын құттықтау хаттарды ашуға асықпау керек дейді себебі хакерлер арам ойын іске асыру үшін құттықтау сөздер жазылған суреттерді пайдалануы мүмкін it саласын меңгерген әккай лекерлер адамдардың атынан фишингтік сілтемелері бар ашық хаттарды жібере алады ал құттықтау хабарламасын ашқан соң түрлі платформалардағы аккаунтыңыз бірден жойылуы ықтимал қауіптің тағы бір түрі жіберілген медиа файлды ашуға арналған қосымшаны жүктеу мұндай әрекет қолданушының жеке мәліметінің ұрлануына әкеледі Ватсаптан келер қауіптен сақтанудың жолы барлық қолжетімді қызметтерде құпия кодты ешкімге айтпай жақын туысыңыздан келген күмәнді сілтемелерді ашпау дейді мамандар если же от вас действительно просят что то важное егер танысыңыз жіберген сілтеме өте маңызды деп айтса оны бірден ашуға сықпаңыз. танысыңыздың қосымша байланыс көзін іздеп телеграмына жазып немесе телефонына хабарласып сілтеменің дәл сол адамнан келгенін анықтап алыңыз егер хабарлама қандайда бір органнан банктен келсе бұл алаяқтар болуы мүмкін сондықтан алдымен сол мекеменің ресми нөміріне хабарласып хабарламаның дәл солардан келгеніне көз жеткізіңіз да сақ болу керек